қайырлы күн баршаңызға құрметті оқушылар бүгін біз бонус ретінде берілген бес нұсқаның бесіншісін талдаймыз сонымен математикалық сауаттылық бірінші есеп так мансұрға тақтайдың ұзындығын өлшеу тапсырылған екен арнайы рулетка болмағандықтан ол тақтайды сызғышпен өлше дейді өлшеген өлше неғұрлым дәрлірек болу үшін ол тақтайды төрт рет өлшеген өлшеу өлше нәтижелері төмендегі диаграммада көрсетілген өлшеу нәтижелері арифметикалық ортасы енді сонша көп текст берілген бірақ сұрағы өте оңай қойылған енді біз не істейміз бұлардың барлығын қосамыз иә екі жүз сегізге қосамыз екі жүз тоғызды қосамыз екі жүз так екі жүз сегіз сегізге қосайық екі жүз қосамыз екі жүз он бірді қосамыз екі жүз он екіні сегіз жүз қырық бөле саламыз сонда орташа бізде 210 шығады екен есеп өте оңай келесі екіншісі заңдылықты бұзып тұрған санды табыңыз дейді енді бұл жерде заңдылық бізде мынандай қараңыздар үшке көбейтіледі мына ә, жерде 10 болып қалған міне осы он деген заңдылық бұзып тұр қазір айтамын не үшін екен мына ә, жерде қарасаңдар. міне 18-е 2-ге бөлінеді үшке көбейтіледі 2-ге бөлінеді үшке көбейтіледі деген заңдылық бойынша мына ә, жерде қараңыздар енді 2-ге бөлгенде 12 болу керек еді О бізде он болып қойған. міне осы заңдылықты бұзып тұр екен Та, төмендегі баған түрінде көбейту амалындағы б ның сандық мәнін анықтаңыз дейді енді қараңыздар бұл жерде енді ә, бірге б ны көбейткен кезде б шығады ол түсінікті бы ға б ны көбейткенде қараңыздар не шығып жатыр қырық шығып бұдан бірден уже түсінікті қалған жағын қолданбай ақ ә, бұл бізде 7-нің квадраты екенін түсінікті Так, шағым маркетте бірнеше ә, сатып алушылардың алған тауарларының санын тіркелген медианасын табуымыз дейді. Енді медиананы табу үшін бізге ортасындағы сан керек, оларды жол өсу жазу керек. Кішкене уақыт алады екен, өте көп сан деп шығарған. Енді біз не істейміз? Мына жерде санап көрейік біріншіден. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, 14, 15, 16 сан бар. 16 сан болатын боса, онда бізге олардың ортасында тұрған екі керек болады так олар кімдер олар сегізінші және тоғызыншы осы екі санды тапсақ сонымен медиана шығады сонымен ең кішкентай бізде кім бір бірден қанша бар екен так так бірінші есеп 4-ші есеп иә 4-ші есеп бірден біреу екеу үшеу міне бірлерді жаздық одан кейін екі деген жоқ одан кейін үштер біреу екеу үшеу төртеу міне қазір бізде жеті сан жазылды енді осыдан кейін екі санды тапсақ сол жеткілікті ары қарай енді бізде 4 келейін деп тұр бір екі міне қалғанның бәрі төрттер ары жазып керек емес иә бізде 16 сан болғаннан кейін олдың ортасында тұрған сандар ол сегізінші және тоғызыншы болады міне мынау бізде сегіз мынау тоғызыншы сан екеуін қосып екіге бөлсек бізден төрт деген сан шығады екен так мұз айдынында мәнерлеп билеуге қатысқан әсияға қазылар алқасы төмендегідей қойды деді қазылар алқасының қойған оқайларының арифметикалық ортасы енді арифметикалық орта деген өте көп кездеседі және оңай нәрсе иә так бес бүтін оннан екі қосамыз бес бүтін оннан жеті қосамыз так бес бүтін оннан алты қосамыз бес бүтін жүзден қырық бес и қосамыз бес бүтін жүзден жетпіс бесті жиырма жеті бүтін оннан жеті оны не істейміз төртке бөле саламыз <coughs> так бұл жерде так, мен қате жасап ә, қойған сияқтымын так дұрыс қоспадым ба так бес бүтін қосамыз бес бүтін оннан жетіні он бүтін оннан содан кейін бес бүтін а бізде бесеу екен ғой ой бес бүтін алтыны қосамыз бес бүтін жүзден қырық бесті қосамыз сосын бес бүтін жүзден жетпіс бес мен ә, жаңа төртке бөліп қойдым беске бөлім керек еді иә бес бүтін жүзден елу так ә, егер дейді мынандай логикалық амал ә, болса онда мынаны тап өте оңай так не істейміз алты мен сегізді ді орнына қоя саламыз так а ның орнына алты 16 алты келеді он алтының екіден бір дәрежесі астында сегіз келеді сегіздің үштен бір дәрежесі так он алтының екіден бір дәрежесі деген түбір деген сөз ол бізде 4. Ал 8-дің 3-тен 1 дәрежесі дейді, бұл 3 дәрежелі түбір да ол бізде 2. Екені бұл 2-нің кубы, жауабы 2. Так, Мерверт ялы телефон қосу үшін пайдаланатын құпия сөздің ұмытып қалған екен. Ол құпия сөздің цифрларының қосындысы 20-ға тейін, және құрамында 4-9 цифрларынан тұратын цифрлары қайталанбайтын 4-тан балы саны білетті меруерт құпия сөз болуы мүмкін барлық сандарды жазды меруерт қанша сан жазды дейді есеп өте жақсы құрастырылған ә... жақсылап ойланып шығару керек бұны енді бұл жерде біз мына нәрсені ескереміз қараңыздар бізде құрамында төрт және тоғыз деген сан бар енді ол олар қай жерде тұрғаны бізге енді белгісіз сондықтан біз оларға да пока мән берудің қажеті жоқ әйтеуір төрт бар цифрлардың құрамында иә и тоғыз бар одан кейін тағы да екі сан бар мына жерде екі цифр бар бізге не белгілі бізге белгілі нәрсе мыналардың барлығының қосындысы мына икс игрек дей салайық барлығының қосындысы жиырмаға теңдейді так жиырмаға теңестірейік ондай болса мына қалған екі цифрдың қосындысы бізде так он үш жетіге тең деген сөз дұрыс па так енді ойланайық ек, қандай екі цифрды қосқанда жеті бола алады кіммен кімді қосқанда мысалы бір мен алты болуы мүмкін ба иә yeah, болуы мүмкін так екі мен бес болуы мүмкін ба да, болуы мүмкін үш пен төрт ше міне осы жерге өте мұқият болу керек үш пен төрт бола алмайды неге өйткені қараңыздар ына төрт деген цифр қазір қайталанып кетеді мына жерде сондықтан бұл болуы мүмкін емес иә yeah? болды бізде сонда екі ары қарай бесті алтыны тексеріп қажеті жоқ өйткені олар не істеп қойдық қазір алып қойдық бұл цифрларды сонда мына x пен y деген цифр, цифрдың орнына кімдер тұруы мүмкін бір алты тұру мүмкін немесе екі және бес тұруы мүмкін енді қараңыздар өздеріңіз ойлап көріңдер иә бұл ары қарай бізде кобитұ төрт тоғыз бірінші бір мен алтыны алайық төрт тоғыз бір алты цифрлар арқылы қанша төрт таңба алсаң құрастыруға болады десек не істейтін едік бұл бізде алмастыру деген форма бойынша иә төрт цифр ғой төрт факториал жиырма төрт сан құрастыруға болады деп шығара салатын едік Жақсы, енді 4, 9, 2, 5 бен Дәл осылай. Төртеуі төрт түрлі ғой. Қайтылан байды, сондықтан бұл жерде 4 факториал деген алмастыру формуласына салсақ, бұл жерде 24 саншарға болады наларымен. Құрастырға болады. Сонда, ол мер өт, не істеу мүгін, қанша сан жаза деген? 48 сан жаза алады. Міне, қосынсы жемаға деген әрі қайталан байды. Көрдіңіз ема, қандай күрделі ә, есеп бұл жерде сегізіншісіне келдік так мына жерде де сол орнына қоя салатын есеп так сегізіншісі қояйық так алты мен бесті қойып аламыз бірінші көріп тұрсыздар ма алты мен бесті қойып алсақ алты мен бесті қоссақ он бір алтыдан бесті азайтсақ бір сонда 11 шықты енді 11 бір мен үшті қоямыз так 11 бір мен үшті қосамыз бөлеміз он бірден үшті азайтамыз сонда 14 төрт бөлінген 8 2 x бөл жүрсек 7 бөлінген 4 немесе 1 бүтін 4-тен 3. Так, 1 бүтін 100-ден 75 деп жазған шығар, я мына. А нұсқасында келесі. Кестеде қосу және көбейту амалдары бойынша кейбір нәтижелер берілген екен. А кестедегі мәліметтер пайдаланып отырып, А мен С-ның өрнегінің 10 мәнін табыңыз дейді. 10 мәнін енді қараңыздар бұл да өте қызық есеп так мағынасы неде так да, мына жерде қосу қараңыздар а мен б ның қосындысы сегізге тең дейді так да, жазып алайық а мен б ның қосындысы сегіз ары қарай с цы мен с ның қосындысы а ға тең дейді бұл жерде яғни екі ц тең а жақсы да, ары қарай мына жерге не байқаймыз с цы мен с ның қосындысы б дейді. а көбейтіндісі екен ол с сын мен с ның көбейтіндісі б ға тең болса дейді осындай үш барап берілген ондай болса а мен с ның оң мәнін табу керек екен так не істейміз жүйе бұл кәдімгі жүйе түрінде беріліп жатыр бізге бұл жерде былай істесек болады Наның барлығына ц арқылы жазып берсек болады мысалы мен не істеймін мына жерде а ның орнына мен екі ц ны жазып екі ці. қосу ның орнына квадратты жазып тең сегіз көрдіңіздер ма сонда менде қандай ә, квадраттық теңдеу пайда болады сонда c квадрат қосу екі ц азайтылған сегіз тең ноль бұл жерден с бір ц екіні табатын болсақ ә, минус 4-тен екі деген ә, жауапты аламыз яғни бізде с екі түрлі мәнді алуы мүмкін енді ә, бізге аны табу керек енді а ны табатын болсақ бізде екі мән шығайын деп тұр менде. қараңыздар а бір а екіні табатын болсақ мен бірінші сының ның орнына минус төртті әкеліп қойсам минус сегіз шығайын деп тұр а бір енді екіні әкеліп қоятын болсам төрт шығайын деп тұр енді маған а мен с өрнегінің оң мәнін деп тұр мына екеуін қоссам менде теріс сан шығады ғой оң мәнін табу үшін мен не істеймін мына екі оң санды қосамын сонда менде 6 деген жауап шығады екен келесі оныншы есеп так айгүл интернет дүкеннен көйлек сатып алуға шешім қабылдады кеседе интернет магазиндегі көйлек бағасы жетісуге кететін баға көрсетілген бір доллар үш жүз теңге дейді так ең қымбат көлік таңдаса ол қанша ақша төлейді дейді ең қымбатын табу керек бізде а дүкеннен алатын болса бізде қырық доллар б дүкені қырық доллар мына отыз доллар қайсысы қымбат әрине қырық доллар бізде ең қымбаты болады ал қырық екі доллардың бізге табу керек теңге түрінде кетіру керек оны біз 334 жүз отыз төртке көбейтеміз сонда бізде ол теңге теңге түріндегі сомасы шығады ол үшін көбейте саламыз так да, сонда бізде 14 төрт теңге шығады екен ең қымбат иә міне сөзге мән беріңіздер өйткені көп жағдайда бізде ең арзан деп келеді ғой сонда кейбір оқушылар оқымайды да ең арзанын тауып қоюы мүмкін өте мұқият оқу керек мына сөздерді так 11. диаграммада ақкөл ауылындағы барлық бір екі үшінші мектептегі төрт жылдағы мектеп бітірушілер саны көрсетілген диаграмманы пайдаланып ақкөл ауылында қай жылы ең аз оқушы бітірген енді ең аз оқушы бітірген жыл өзі көрініп тұр тұрған сияқты қай жылы бітірген 2017 де ең аз оқушы міне мынау мектептердің нөмірлері мынау бітірген оқушылардың саны ең аз так он Берілген қа бүтін оң сан болсын дейді. Ондай болса, тізбеде неше жұп сан бар Енді Қараңызды, бізде нәжеде 16 сан бар қазір. Құрдыңызды ма? 2К плюс 1, 2 мін, плюс 1-ге қарабақ, ұжы түсінуге болады 16 сан бар. Енді ол 16 сан ә, берілген, енді қандай саннан бастау алатыр қараңыздыр? Нау бізде 2К плюс 1 деген тақ сан. Нау бізде тақ. Қаның қандай сан қойсақта, ол тақсан шығады. Немен аяқталып жатыр? Жүпсанмен ондай болса бізде мына 16 алты санның дәл жартысы тақ жартысы жұп болады өйткені неден басталған тақ саннан басталып жатыр и соңында жұп санмен аяқталып жатыр яғни екеуі бірдей деген сөз сегіз сегізден так а және б бағандарын салыстырыңыз дейді жиырмаға дейінгі жай сандар дейді так мына жерге сыйдырып көрейік бұл бізде он үшінші есеп иә жиырмаға дейінгі жай сандар бізде кімдер ол екі үш а жай сандар саны так жарайды бес жеті он бір он он жеті және он тоғыз қанша сан бар екен жай сан бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз бізде сегіз жай сан бар екен Арғырай, қарай санының бөлгіштерінің саны дейді жиырма алтының бөлгіштері қанша бізде жиырма алтының өзі 13, үш ә, екі бір болды бұдан басқа оның бөлгіштері жоқ 4 деп екен төрт сонымен бізге қай нұсқа ә, сәйкес келеді мынау а тең екі б деген сәйкес келеді а деген ол бізде сегіз б деген төрт төртті екіге көбейтеміз сонда сегіз шығады екен так мынау да мынау да мынаның ешқайсысы бізде сәйкес келмейді екен он төрт суреттегі берілгендерді қолданып диас теледидар көрге 4 сағат уақыт жұмсаған болса мынағн төрт сағат уақыт жұмсаған онда кітап оқуға қалған үшеуіне қарағанда қанша уақыт артық жұмсайтынын табыңыз дейді жақсы енді бізде барлығы қанша не екенін тауып алу керек қой бұл жерде иә он төртінші есепте барлығын тауып алуға болады немесе бір пайыздың қанша екенін тауып да ау болады енді әр түрлі жолмен шығаруға болады бұл жерде қараңызда Қалай істейік? 21 пайыз, ол бізде 4 сағат екен. Келейділер. Ондай болса, бізге 100 пайыз керек. Бізге барлығы оның қанша уақыт құртатыны керек болса, ә, бұл жерден x тау қосақ болады, ол 400 бөлінген 21 болады. Қақ осылай тұра берсін. Енді, бізге кітап оқуға 59, не жинаған, 59 пайыз уақыт құртқан. Ондай болса, ә, негізен 100 пайызды тап бастан, нан тау бұдың қажет жоқ екен негізінде ә, бірден былай істейік елу тоғыз пайыз таба жиырма бір пайызы төрт сағат болса онда елу тоғыз пайыз қанша сағат деп біз қазір кітаптың ә, несін тауып ала немесе негізі былай ақ істей салуға болады бірден бұны тауып отырмастан былай істесек те болады қараңыздар кітап оқуда бізде қанша пайыз елу тоғыз пайыз ол қалған үшеуіне қарағанда қанша пайыз артық істеп отыр қалған үшеуі бізде қырық бір ғой сонда қанша пайызға артық болады жатыр міне мынау бізде кітап оқуға елу тоғыз пайыз қалғандарына қырық бір қырық сонда ол бізде он сегіз пайыз не істеген артық ә, уақыт құртқан ғой ал он сегіз пайыз ол бізде қанша сағат міне осылай істей салайықшы бірден ұзақ жолмен жүрмей ақ сонда x тең болады қанша уақыт артық шыққанын табамыз да бірден Онда он сегіз көбейтілген төрт бөлінген жиырма бір мына жерде үшке қысқартсақ жеті мына жақта жиырма төрт болады екен сонымен есептің жауабы бұл бізде үш бүтін жетіден үш деген сөз б нұсқасында мәне. бірден артық жинаған артық құртқан уақытсын тауып салдық 15. периметрі жиырма периметрі так 48 сантиметр болатын шаршыны екіге бөліп бөліктерден тіктөртбұрыш құрастырды пайда болған тіктөртбұрыштың периметрі дейді Енді есеп өте оңай енді бізде мынау периметр 48 сегіз болатын болса төртке бөлеміз оны мында әр қабырғасы он екіден ғой сонда мына жер бізде 12, екі мына жер он екі иә он екі он болып тұр бір қабырғасы сонда жиырма төрт ал мынау бізде он екінің жартысы алты міне жиырма төртке алтыны қосамыз отыз екіге көбейтеміз алпыс енді есеп өте оңай так шаршының боялған бөлігінің периметрі дейді периметр дегеніміз не мынау он мынау да он енді бізге мына гипотензаны табу керек иә yeah? ол пифагор бойынша шығады өте оңай шығады екен так қараңыздар міне yeah. мынау он болса мынау да он ал мынау пифагор бойынша он түбір асты екі болады енді бұлардың бәрін қосатын болса, жиырма қосылған он түбір астында екі hmm. ол е нұсқасында так оқушының екінші тоқсанда химия пәнінен алған бағаларының жиілігі кестеде берілген бағалардың медианасы енді бұл жерде өте мұқият болатын нәрсе ол жиілік деген нәрсе жиілік өте маңызды медиана тапқан кезде қараңыздар бұл бізде үш деген бағаны екі рет, рет алған міне қараңыздар үш үш төрт деген бағаны үш рет алған төрт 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 одан кейін бес ә? деген бағаны алты рет алған екен енді бізде жалпы қанша баға бар соны біле ғой мына жерден 11 баға бар. 11 баға болса, онда бізге соның ортасындағысы керек. Ол қандай сан болады? 11-дің 11, 11 санын ортасына тұрған ол 6 сан болады. Сонда 1 2 3 4 5 6. 6-шысы, мынау бізде медиана болады деген жауабы А. Так, оғырай. Так, Микеме қызметкерлерінің 24, ал үшін 15-нің 14-ті француз сөздердің алтауысы және неміс так неше қызметкер бар дейді енді бұнда бұған ұқсас есептерді біз алдыңғы ә, нұсқаларда да талдадық иә өздеріңіз көрдіңіздер ә, мынау соған ұқсас не істейміз бұндай есептерде біз қазір ә, бір минут кешіріңіздер бұндай есептер бізде вен диаграммасы арқылы не істейді екен шығарылады екен так ол үшін бізге үш не керек үш диаграмма салу керек өйткені бізде қызметкерлер үшке бөлінген иә ағылшын неміс француз де так ары қарай кеттік Үм. -үм. так және тағы біреуін Так, міне бізде үш қызметкер бар үш тілі қызметкер біреуі анау ағылшын болсын мынаның аты ағылшын болсын мынаның аты неміс тілін білетіндер болсын және мынау бізде француз тілін білетін қызметкерлер екен енді бұл мындай есептерді біз қай жерден бастап шығаратын едік ең ортасынан бастаймыз міне дәл мына жерден бастау керек үшеуін де білетіндерді іздейміз так үшеуі ә, үш тілде білетін ең соңында тұр сондықтан дәл ортаға не жазамыз үш жазамыз енді енді мыналарды толтырамыз мына шетіндегілерді ол бізде ағылшын мен неміс ағылшын мен француз дегендерден шығады екен ме кеттік алтауы ағылшын мен неміс тілін біледі қараңыздар алтауы демек мына жерге мен үш жазамын алтауы сонда ағылшын мен неміс болады көрдіңіздер ма бірге алған кезде ары қарай бесеуі ағылшын және француз дейді ағылшын және француз бесеу болса онда мен мына жерге екі деп жазады екен. ары қарай кеттік төртеуі неміс және француз дейді неміс және француз төртеуі білетін болса онда мына жерге біз бір жазамыз өйткені міне бірге алған кезде бізде төрт шығып тұр екен мекемедегі кез келген қызметкер қандай да бір шет тілін біледі дейді то шет тілін білмейтін қызметкер жоқ ол түсінікті енді бізге барлығы қанша қызметкер бареді енді бізге мыналарды табу керек мұна. тек қана ағылшын тек қана неміс тек қана французды білетіндерді табу керек сонымен бізде ағылшын білетін жалпы 24 қызметкер бар содан мыналарды алып тастаймыз алты 8 алып тастасақ онда он алты қызметкер тек қана ағылшын тілін біледі екен неміс тілін білетіндер бізде он бес жалпы иә он бес он бестен не істейміз мына жетіні алып тастаймыз сонда сегіз қызметкер тек қана неміс тілін біледі және француз тілін білетіндер бізде он одан не істейміз мыналарды алып тастаймыз алтыны алып тастаймыз онда бізде сегіз қызметкер тек қана француз тілін енді бізде барлығы қанша қызметкер бар деп сұрап жатыр ол үшін не істейміз осының барлығын қосып шығамыз та. 16 он алты қосу сегіз жиырма төрт қосу сегіз отыз екі отыз үш қосу үш сонда барлығы қырық қызметкер бар екен жауабы д нұсқасында ә, келесі бұл бізде 18 сегіз еді енді 19-ға келе жатырмыз так он тоғызыншы есеп так төменде диаграммада бір сыныптың оқушыларының емтиханда таңдаған пәндері көрсетілген екен так әрбір оқушы бір ғана пәнді таңдаған болса сыныпта неше оқушы бар енді әр ғайсы бір ғана пәнді таңдаған демек маңын барлығын бізге не керек қосып шыға салу керек 6 қосу 4 10 10 қосу 8 18 18 қосу 10 28 Ну екен оқушы бар екен болды Келесі 20-сын есеп, төмендегі суреттен бірінші, екінші, үшінші шаршылар берілген Енді бұл бұрынан кел жүрген есеп Так, бірінші шаршының қабырғасы 4 демек нәжер 4 екінші шаршының қабырғасы бес демек мына жері бес сонда мынау бізде үшінші шаршының қабырғасы тоғыз деген не шықты мындай ақпарат шықты осы үш шаршыдан пайда болған фигураның периметрі а, периметр деп жатыр ондай болса біз не істейміз қараңыздар мынау бізде тоғыз болды демек мынау да тоғыз мынау да тоғыз иә тоғыз бен тоғыз тоғыз қазір мынаның бәрі тоғыз тоғыз болды қанша болды так жиырмасыншы есепт шығарып жатырмыз бізиә жиырма тоғыз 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 жиырма болды Енді мұнау бізде ә, 5 қой, 5, 5. Ә, сонда мұнаны да 5 деп аласы сақ болады, қараңыздар. Мұна жерді, мұна жерге кеп қойы сау болады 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 болады. Сон кезде 5, 5, 5 болады. Ә, демек 15. Сонда бізде 42 деген жоап шыға деген аң ұсқасында. Қайтадан бір тек қателесіп Қателес пейт жүрмейді. 9, демек мұна 9, 9, 9, мұна 5 екінші шаршыныкі мынау бес және мына жерде бізде бес мынаны кетіп қойған кезде дұрыс барлығы дұрыс қырық екі болады сосымен біз математикалық сауаттылықты аяқтадық енді математикаға көшеміз сонымен математикаға келдік алғашқы есеп так бізде модуль түрінде берілген бөлшек енді модульдің астынан бізде әрқашанда оң сан шығады сондықтан бұл жерде біз оны бірден оң санға алып кетеміз жетіден алпыс үш қосу үш алпыс алты көбейту он бірден ой он бірден жеті сонымен жеті мен жеті қысқарады он бір мен он бір қысқарады есептің жауабы алты келесі екінші есеп так теңдеуді шешіңіз дейді енді ортақ бөлім бірдей болғандықтан біз ә, алымдарын теңестіре саламыз x квадрат минус тен 0 x иксті жақшаның сыртына шығарамыз x минус тен демек екі жауап шықты бізде x 0 және бір үшінші есеп теңдеулер жүйесін шешіңіз дейді жауапты орнына қоя салуға да болады ешқандай бұл жерде қиындық жоқ мысалға мына жерден ақ болады қараңыздаршы x тен игректі азайтқан бізде 2 шығу керек неге өйткені екінің 1 дәрежесі ол екі ғой кіммен кімді азайтқанда екі тұр болды бір ғана нұсқа бар азайтқан кезде екі шығып тұрған болды осымен ақ уақыт үнемдеп біз шығармай қойсақ болады екен так да, төртіншісі иә туристер үш күнде барлығы 98 сегіз километр жол жүрген екен олар бірінші күні екінші күнге қарағанда 10 километр аз жүрген так да, былай істейік онда так да, бұл жерде үшінші есепке келдік иә қараңыздар бірінші күні қанша жүрген білмейміз ғой а, бірінші күні так былай бөліп қояйыншы мен бірінші күн екінші күн және үшінші күн қараңы олар бірінші күні екінші күнге қарағанда он километр аз жол жүрді дейді ондай болса мен мынаны екінші күнді x деп алайын да онда менде мынау не болады X минус он болады өйткені аз деп жатыр үшінші күні екінші күнге қара екінші күні ә... күн... Ә... жүрген жолдың нөль бүтін оннан жеті бөлігін екінші күні бізде икс болса онда мынау нөл бүтін оннан жеті икс жүрген екен д ...да, туристер үшінші күні қанша жол жүрген дейді біз не істейміз енді теңдеу құрамыз мынаның барлығын қосқан кезде бізде не шығу керек 98 километр шығу керек үш күнде жүрген жол сонымен екі бүтін оннан жеті икс иә екі икс бүтін жеті тең мына жақтан жүз сегіз шығады енді біз жүз сегізді бөлсек бізде икс шығады екен иә жүз сегізді бөлеміз екі бүтін оннан жетіге қырық екінші күні қырық жүрген демек үшінші күні қанша жүрген екен үшінші күн табу үшін біз нөл бүтін оннан жетіні қырыққа көбейте саламыз жиырма сегіз километр жол жүрген екен келесі бесінші есеп так да, теңсіздікті шешіңіз дейді так да, бұл квадраттық теңсіздік екен өйткені жақшаны ашқанда қазір квадрат пайда болады x квадрат қосу бес азайту. Так, мына 4x талып келейік, минус 4x болсын, минус 6. Так, сонда x квадрат, плюс x, минус 6 деген. Кенгіздік пайда болады, вет бойынша x при x екін тауы болатын болсақ, бізде минус 3 пен 2 деген түбірлер шығады. Енді, не істейміз? Интервалға саламыз, болды, сонымен есеп шықты. Минус 3 пен 2-ні бейгілейміз плюс минус плюс қоямыз таңба әрқашан и минус кіші деген сөз минус аралықты белгілеу керек минус үш пен екінің арасы а нұсқасында келесі алтыншы есеп так теңсіздіктер жүйесін қанағаттандыратын ең үлкен бүтін шешім есепті шығармай да болады негізі бірақ шығара салайық жауаппен тексеруге де болар еді так не істейміз бірінші логарифмдік теңсіздіктегі біз анықтау облысын аламыз ол x плюс 5 нөлден үлкен болды бұл логарифмнің анықтау болысы ары x плюс 5, таңба өзгермейді 2 екінің нөл дәрежесі бірден кіші міне логарифм кетті астында мен мына ті алты x апара саламын өйткені менде x тің оң болғаны керек сол жаққа апара мінекей үш теңсіздік пайда болды енді Шөн реттеп болайық. X үлкен болын деп тұр онда минус 5-тен. Көп тұрсар е? X ті бұлайға өректі жүрсем, X кішен емесе тен болын деп тұр минус 4-тен. Және нәжеде бөл жүрсек, X кіші 3-тен. X кіші 3-тен. Енді осы шөйін қиыстыру керек болады. Так, шөйін қиыстыратын болсақ. не болады? Минус 5-тен үлкен дейді қараңыздар. 5-тен үлкен минус 4-тен кіші. Так, минус 4 бізде мұна жерде мені. 4-тен кіші және 3-тен кіші дейді. X 3-тен кіші. Сонымен, үшеуде қиылысқан жер бізде пайда болды. Ол минус 5 пен Ненің арасында? Минус 4-тің арасында. Жауап жазық, минус 5 пен минус 4-тің арасы енді сұрақ қойып жатыр бізге ең үлкен бүтін шешім мына жерде ең үлкен бүтін сан өзі бір ғана бүтін шешім тұр ғой ол минус төрт екен так ол шықты ары қарай жалғастырамыз так жалпы мүшесі мынандай болатын сан тізбегінің алғашқы бес мүшесі Енді есеп өте оңай жо, ә, не істейміз орнына қоя саламыз бір екі үшті орнына әкеліп қоя саламыз бірді әкелп қойсақ не болады ә, минус бірдің бір дәрежесі бір иә yeah, үш болады сонда минус үштен бір болады. жауап бірден шығып тұр е нұсқасында екіні қойсақ қараңыздар минус бірдің квадраты бір болады да алтыдан бір болады міне no, мынау жауап бізде дұрыс екен так функциясының туындысы синустың туындысын еске түсірейік синустың туындысы бізде плюс косинус болады тек анау икстің ә, алдындағы коэффициент алдынан шығып кетеді сонда туындысы не болады екен минус үш косинус 4 минус 3 икс мінекей е д нұсқасында тоғызыншы есепке келдік тең қабырғалы үшбұрышқа радиусы 25 кеттен тең болатын шеңбер сырттай сылған болса үшбұрыштың қабырғасын енді бұл да өте оңай формуланы білу керек тең қабырғалы үшбұрышқа сырттай сылған шеңбердің радиусының формуласы радиусының формуласы R тең а бөлінген үш деген формула бар Сонда оның қабырғасы неге тең болады екен? R түбір асты 3. R дегенімізде 25, демек қабырғасы қанша екен? 25 түбір асты 3-ке дейін екен. Та, пирамидан табан қабырғасы 4 см, сүйір бұршы 30 градус болатын ромб дейді, пирамидан биттігі белгін көлем табыңыз. Бұл да өте оңай, сіз қажет емес, үйткені бізге көлем табу үшін пирамиданың 3 S табан аш деген формула керек үштен бір с табан табанда бізде ромб берілген қабырғасы и сүйе бұрышы берілген ондай болса оның ромбтың қай формасын қолданамыз A квадрат синус альфа деген формуланы қолдана саламыз бұл ромбтың аудан табатын формула и көбілген аш демек үштен бір а квадрат а деген бізде 16, синус 30 градус көбілген бейттік жерде биіктік бізде 6 синус отыз градуста екіден бірге тең мынамен ны қысқартып жіберсек мына жерде бізде екі қалады синус отыз градуста екіден бірмен он алты сегіз 8 сегіз бен екіні көбейтсек он алты шығады екен көлемі а, болды бұл оныншы есеп келесі он бір так геометрия прогрессия берілген ә, бірінші мүшесін және әнді табыңыз дейді жақсы енді не бұл жерде енді әртүрлі тәсілмен шығарып кете беруге болады негізінде иә бұл жерде қараңыздар б бірді тауып алсақ болады бірден қараңыздар б төрт тең ой бізде б бір б бірді табу үшін қараңыздар не істейміз мына төртінші мүшесін еселіктің кубына бөлген кезде міне төрттен үшті азайтқанда не шығады бір сонда б төрт деген ол бір кудың кубы екіден бірдің кубы сегізден бір тең сегіз Ол бізде бірінші мүшесі сегізге тең екен білдіреді ол бір ғана нұсқада тұр болды яғни бізге әнді ді тауып қажет болмай қалды так ары қарай жалғастырамыз ә, тригонометриялық өрнектің мәнін есептеңіз дейді енді бұл жерден біз не байқаймыз так Жоғарда бізде формула астында да формула тұр екен так ол бұлай болады 10, 2. косинус алпыс сегіз градус косинус сегіз градус енді қараңыздар мына жақта косинус сексен екі дегенді мен қазір тоқсан азайтылған сегіз деп жазсам бола ма болады неге олай жазып жатырмын өйткені мына жерде біз сегізді байқаймыз онда анау сол сегізге келтіру керек мына жақта косинус жиырма екіні де тоқсан минус алпыс деп жазуға бола ма болады көрдіңіздер ма сонда бізде мына екеуінен қазір бір формула шығайын деп тұр дәл сол сияқты астында да косинус жетпіс косинус он тұра берсін енді мына жақта не болады косинус сексен дегенді косинус тоқсан минус он деп жазуға болады жиырма дегенді косинус тоқсан минус жетпіс деп жазуға болады сонда <coughs> келтіру формасы бойынша ға? бізде не шығайын деп жатыр қараңыздар мына Үм... жақта тоқсан минус бізде тоқсанда косинус синус қауысады. синус сегіз градус шығады таңбасы оң неге өйткені мынау бізде бірінші ширек қой бі? мынау да бірінші ширек так да, бұл жерден де не шығады синус алпыс сегіз деген бұршы. шығады яғни ә, синус шығады мына жақта да астында да дәл солай болып 70 градус косинус 10 градус. Она 90 минус 10 деген синус 80 градус. А, синус 10 градус, то есть, келтірген кезде. Но да синус 70 градус болады. Онымен бізде астында да, үстінде де косинустың формасы. қандай. Косинус альфа минус бета. Яны, үстінде косинус 68 минус 8 косинус 60 градус. Астында. Дәл сол сияқты. Косинус 70 минус 10 косинус алпыс екеуі бірдей жауап бірге тең так теңсіздік берілген екен көрсеткіштік теңсіздіктер жүйесі иә қанағаттандыратын ең кіші бүтін сан дейді мына жерге сидіріп көрейік так бұл бізде он үшінші есеп кеттік мен енді былай істеймін так екінің иx квадрат қосу 2x минус 3 дәрежесі. Так, ананы арғар өткі жіберек. 8 көбейтілген 2-нің x дәрежесі. Так, астында 5-тен 1-дің x квадрат дәрежесі. Үлкен немесе 5-тен минус 3x дәрежесі. Сонда не болады мына жерде мен сегізді екінің кубы деп жазамын иә мен мына жерге қазір сіздерге айтып отырмын ғой түсінікті деп ойлаймын бірден екінің кубы деп жазамыз мына жерге сонда бұл бізде екі сан негіздері бірдей көбейтілгенде дәреже қосылады да сонда мына жерде не пайда болады бізде екінің X қосу үш дәрежесі пайда болады не. сол ол не үшін істелді екі мен екіні жіберу үшін так мына жерде қараңыздар не істеуге болады мына жерде әртүрлі жол бар мысалы біріншісі былай істеуге болады бесті бестен бір деп жазсақ болады мына жерде мен мынаны өшіріп тастайын бұны бестен бір деп жазатын болсақ мына дәрежеде минус плюс айналады не үшін олы істедік екеуін қысқарту үшін енді мына жерде мына екеуі қысқарады енді жоғарыда не қылады қараңыздар x квадрат қосу екі минус үш үлкен немесе тең X қосу үш болады төменде мына таңба өзгереді осыны ескеріңіздер өйткені мынау қысқарып жатқан сан бірден кіші x квадрат кіші немесе тең үш тен деген мынандай квадраттық теңсіздіктерді аламыз енді мынау x квадрат мына жақтан барлығын минус алып келеміз сонда x квадрат қосу x минус алты міне мынау x квадрат мынау минус x болып келеді минус 6 болады. Астында x квадрат минус 3x кіші немесе 0 болады. Okay. Енді Енді біз не істейміз? Түбірлерін табамыз. Әр теңіздіктің өзінің түбірін табамыз. Жоғарда бізде V терімесі бойынша минус 3 пен 1 олайын деп түре. Минус 3 пен 1, тәк оның мұна жерге жасылайын. Тәк, мұнаның түбірлері минус 3 және 2 міне ал мынаның түбірлері жақшаның сыртына шығарған кезде бұны x шығып кетеді ғой икс минус үш болады жеке жеке теңестіретін болсақ бұл жерден 0 және үш шығады енді біз осы екеуін бір бірімен қиыстыруымыз керек екен қиыстырамыз да мына жерге және мына жерге сасылайын жоғарыда не шықты бізде минус үш пен екі шықты плюс, минус, плюс. Таңба үлкен, яны плюс аралықтарды бойыл керек. Астында 0 мен 3 жыл Так, бұл жерде таңба күші, бұл минус аралықты бойыл керек деген сөз. Мен қиысқан жері 2 мен 3-тің арасы. Ең күшін бүтін шешім, ол бізде, значит, 2 жүйе үшіне. Мені, 2 мен 3-тің арасы, 2 кіріп тұрғандықтан жауап 2 болады. 15 бес жұп функцияны анықтаңыз дейді Үм, енді бұл жерде ауызша анықтай саламыз мынау бізде модуль деген жұп функция ә, мынау да дәрежесі жұп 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 тақ қосылғанда бізде аралас функция айналып кетеді ә, мынау бізде қараңыздар x деген тақ функция жұп функция екеу көбейтгенде тақ болады мынау бізде жұп бұл аралас функция болып кетеді мынау бізде жұп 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 міне мынаның барлығы сондықтан с бізде жұп функцияны береді екен так ә, келесі өте қызық есеп берілген кесіндінің от кесіндісінің ұзындығын табыңыз дейді таба саламыз қиын емес так бұл он бесінші есеп так ол үшін сызба сала салайық осындай қылып осындай осында бізге шеңбер берілген және мынандай бір абы деген кесінді берілген екен сосын центрінен бізге мынандай бір кесінді берілген и мына жерге с мен қосатын мынандай бір кесінді берілген екен так да, мынау а б а, д мынау о болсын енді с н о қараңыздар бізде а б қаншаға тең ұзындығы ә, бізде ас сегізге тең б ц төртке тең болса онда 12 екі жалпы мен не мен қазір мына жерге ортасынан ә, бір кесінді түсіремін мына жерге қарай дәл ортаға ол бізде перпендикуляр болады ортаға түсірілген кезде хордаға иә ол бізде перпендикуляр болады енді бұл бізде дәл ортаға түседі сонда мен бұны ә, е дей салайын міне сонда е дәл ортасына түседі енді ұм, бізге о табу үшін бізге о керек енді қараңыздар мен қазір мына о қосайын ол менде радиус қой бәрібір О бі, о ды, райзынты жоқ, но менде 10 қараңыздар. Ал е бі менде қанча қатен? Е бі менде ол 12-нің жартысы 6. Сонда о е, не болады кен? Пифагор бойынша, 10-нің квадратына, 6-нің квадратына зайтамыз. Түбір астына аламыз. О бізде 8-дің квадраты. Сонда о е 8-ге тен. Енді қараңыздар. Енді бізде етсі қанча қатен? Атсы бізде 8-ге тен деп берілген иә yeah? аха енді бізге етсіні ны табу керек е табу үшін не істей саламыз а ен азайтамыз аз а е бізде алтыға тең сонда анау етсі екіге тең екен енді пифагор бойынша о ц неге тең болады деген е о е квадратына ә, е квадратын қосқанға алпыс сегіз түбір енді ол бізде төрт пен жетінің көбейтіндісі он жетінің көбейтіндісі төрт пен он жеті сонда екі түбірасты 17 он жеті шығады деген сөз жауабы с нұсқасында көп мүшені көбейткішке жіктеңіз дейді мін бізде алдыңғы осыған ұқсас есеп келген иә алдыңғы есептерде не істеуге болады бұл жерде ұм... енді әртүрлі әдіспен шығаруға болады егер мынаны көбейікке жікітей алмаймын десеңіз не істеуге болады мына жақшаларды ашып шығуға болады сол кезде қайсысынан шығады сол есептің жауабы деген сөз ал енді бұл жерде қандай идея бар аның төрт бізде квадрат нәрсе болып тұр уже мына жерге де сол бір квадрат нәрсені әкелу керек болып тұр қазір ойланып көрейік та бұл жерден байқайтынымыз мынау а 4 дәрежесі плюс 4 дегенде бұлай жасам, а квадрат плюс 2-нің квадраты десем, қараңызда не болады бұл. Квадрат десем, бұл квадраттан не шағады менде? А-ның 4 дәрежесі, қосу 4А квадрат шағады, и қосу 4 шағады ол. Демек, мен бұлай істейм қазір қараңыздар. Мен а -ның бұлай істейм. А-ның 4 дәрежесі плюс 4-ті бұлай жазам. А квадрат плюс 2-нің квадраты и бұдан алып тастаймын нені мынау мына нәрсені жоқ қой бізде мынаны алып тастау керек сонда төрт а квадрат десем кім шығады мынау шығады ал енді мына жақта не байқаймыз мына жақта менде а квадрат минус б квадрат деген нәрсе шығайын деп жатыр а деген бізде мынау б деген бізде не болады екі а болады иә ондай болса кеттік а квадрат плюс екі мынау бізде а плюс б б деген ол екі а болады Айтадан а и минус б б деген менде екі а мінекей көбейтікке жіктелді так мындай вариант қай жерде тұр а да тұрған сияқты ма жоқ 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 а емес мына жерде а бізде екі а болу жоқ болды кемейді, келмейді мынау сияқты а квадрат минус 2 а плюс екі а квадрат 2 а плюс а. жауабы д нұсқасында он жетінші есеп так екі қышқыл ерітіндісі бар дейді біріншісінде жиырма пайыздық екіншісінде отыз пайыздық біріншісінен нөл бүтін оннан бес екіншісінен бір жарым килограмм араластырылды жаңа ерітіндіеі қышқылдың концентрациясы дейді ә, есеп өте оңай бізде келіп жүрген есептер бұрыннан енді қараңыздар бірінші ә, ерітіндіде жиырма пайыз қышқыл бар дейді ондай болса біз не істейміз біріншісінің жиырма пайызын тауып алайық нөл бүтін екіге көбейтеміз сонда бұл не болады нөл бүтін бір килограмм қышқыл бар екен біріншісінде екіншісінен бір жарым килограмм қосып жатыр оның қанша пайызы 30 пайызы қышқыл деп тұр ондай болса ол не болады нөл бүтін жүзден қырық килограмм бізде қышқыл бар екен ал енді бізде жалпы қанша қышқыл бар сонда екен қосқан кезде нөл бүтін жүзден елу бес килограмм қышқыл бар екен А жалпы қанша килограмм болды біздің ертіндіміз. 0,15-тен 1,5 қосылады, 2 килограмм. Ондай болса, концентрация тен болады. Қышқылдың массасын бөлеміз жалпы массаға. И көбейтеміз 100-ге. Сонда 27 бүтін 10,5 пайыз шығады екен. Анус қасында. Келесі. Теңсіздіктер жүйесі дейді бұл ә тригонометриялық теңістіктер жүйесі 18 ші есеп иә шеңбермен шығара саламыз ешқандай қиындық жоқ так да, синус x үлкен нөлден дейді синустың нөлдері қай жерде так да, синуста міне синустың нөлдері мына жерде және мына жерде үлкен болса синуста жоғары жақ боялады деген. Ал енді ә, косинус 2-ден 1 дейді. Так, косинус деген бізде қандай ә, функция? Так, косинус 10 жақта бізде мұна жақта 2-ден 1 деген. Сондықтан 2 сызық сызамыз. Бұлай, және бұлай. Мұны так. И сонда бізде мұны 2-ден 1-лер. Мұна жерде, және мұна жерде. Енді косинус кіші боса бізде косинустың сол жағы бойылады. сонда есептің жауабы мынадан басталып қай жерге дейін екен мына жерге дейін екен мынау бізде екіден бір косинустың мәні пи бөлінген үш ал мынау бізде 180 градус пи екен қиысқан жері сонымен есептің жауабын жазатын болсақ пи бөлінген үш қосу екі пи н болады иә екпен синус косинус қатысып жатыр и пи қосу екі пи ән. біз мынаны тау басақ болды екіпен қоса береміз Онда жауабы ә, а нұсқасында пи ка болама, пи ән болама, маңызды емес так келесі так бұл есепті де біз алдыңғы талдауларда шығарған болатынбыз қайталап көріп алсаңыздар болады осының алдында екі нұсқада қайталанды бұл есеп және жиырма ә, так жиырманы шығарсақ болады екен так табан қабырғал 2 және алты болатын дұрыс үшбұрышты қиық пирамиданың бүйір қыры 8 ә, түбірас 21 болса оның көлемін табыңыз Еді, көлем көлемін табу үшін бізге не керек бізге биіктік керек болады ал енді бұның сызбасын сызайық так қараңыздар қазір мен бұның сызбасын сызып көрсетеміздерге. сіздерге так үшбұрыш салайық бірінші бір үшбұрыш бізде табанда үшбұрыш жатыр дәл осыған ұқсайтын тағы да бірмыншырш саламыз и бұларды қосамыз сонда бізде не шығады екен қиық пирамидамыз шығады екен енді бізде мынаның ар жақ көрінбейді мінекей ал енді ұм, бізге керек нәрсе ең керек нәрсе ол мына жер міне бізге оның ә, биіктігі керек болады биіктік дәл ортада мынау центрде орналасқан мінекей ол біздің биіктігіміз мынау так мынау бізде биіктік так осы биіктікті табуымыз керек өсептің қиын жері осы жерде оны табу қатты қиын мәселе емес оны табу үшін біз қазір мына жерді қолданамыз қараңыздар біз мына жерден де ол түсіреміз қазір мінекей мына жерден де түсіреміз и осы үшбұрышты қолданып қазір біз тауып аламыз мына биіктікті біріншіден так әріппен белгілеп алайық мынау а б с болсын мынау а бір б бір с бір болсын мынау центрі о бір болсын жоғарыда мынау о болсын енді бізде мынау берілген с ц бір берілген қараңыздар есептің берілгенде ол сегіз түбір асты жиырма бір бөлінген үш дейді енді біз мына жерді тапсақ қазір міне қараңыздаршы мына жерді тапсақ мынаны мен ә, қандай әріппен белгілесем екен д дей салайын так қазір мына жерді мына жерді мен д деп белгілейін мен қазір дц ны тапсам пифагор бойынша мына биіктікті тауып аламын ал дц ны қалай табамыз қараңыздар дц ны табу үшін үм -үм. біз оц азайтамыз нені о бір немесе о д разница жоқ ал бұлар нелер мына мына екеуі не бізде ос о бір деген дер, дегендер ол мынау үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиустары мынау өйткені дұрыс үшбұрыш қой сонымен біз не істейміз жоғарыдағы мынау о бір ц оны ос табайық о с бізде неге тең болады формула бойынша ол а бөлінген түбір асты үш бізде дұрыс үшбұрышқа үш үш стыртай слған шеңбердің радиусы ондай болса астындағы отсыны табатын болсақ алты бөлінген түбір асты үш ал мынау неге тең ол бізде екі бөлінген түбір асты үш сонымен төрт бөлінген түбірасты үш шықты ол бізде не ол бізде дц міне енді пифагор бойынша с дыны ны тапсақ немесе аш ды табатын болсақ не болады мынаның квадратынан азайтамыз яғни алпыс төрт көбейтілген жиырма бір бөлінген тоғыздан гипотенузаның квадратынан д ны азайтамыз д бізде мынау он бөлінген үш так мынаған үш бөлім үш ортақ бөлім беріп жібере салайық сонда 48 сегіз болайын деп тұр иә алпыс төрт көбейтілген жиырма азайтылған 48 сегіз бөлінген тоғыз мынаның барлығын қазір түбір аламыз өйткені бізде түбір астына алу керек енді неде пифагорда енді қараңыздар мына жерде не болады мына жерде алпыс төрттің ішінде он алтының төртеуі бар мына жерден үшті алып кетсем и қырық сегізі шығарып жібере салайын мен қазір сол кезде жақта кім қалады он алтының үшеуі кетіп қалады и ә, мына ә, жерден он ә, алтының төртеуі бар иә так қазір м н салайық бұл жерде сіздердің миларыңызды ашпай ақ қояйын кәдімгідей алпыс ә, төртпен жиырма бірді көбейтсек и одан 48 сегізді шығарып жіберейік жақшының сыртына сонда бізде 28 сегіз қалады міне жиырма сегіз ана жерде азайту бір сонда жиырма жеті қалады мына жерде жиырма жеті мен тоғыз қысқаып кетеді да үш қалады иә yeah? сосын қырық сегізді үшке көбейте саламыз сонда бізден қанша 144 қырық төрт шығады жүз қырық Енді бұның барлығын түбір алған кезде, бұл бізде кімнің квадраты екен түсінікті болады? 12-нің квадраты. Сонымен бейіктік шықты. Енді бізге көлем табу бірек. Қиық пирамиданың көлемінің формуласы 3-тен 1. Так, нәне жерек әсі сияды мүзін. H, 3-тен 1 көбелген H, 12, сразы жаспеті берек. S1 қосу S2, бұларды да бірден тауып қойған жұдырыс болар еді так эс с деген табандарының аудандары ол так жоғарда үшбұрыштың табаның ауданы бұл тең қабырғалы үшбұрыш қой s 1 дей салайық ол а квадрат бөлінген а квадрат түбір үш бөлінген төрт а квадрат деген бізде қабырғасы екі ғой сонда 4 түбір үш бөлінген төрт ол түбір үш бір аудан түбірасты үш болды так қосу енді s бір формула бойынша так асындағы табанның ауданы 36 алты сонда 9 түбір кеттік түбір асты үш қосу тоғыз түбір асты үш с қосу с екі қосу түбір астында с бір көбейту с екі тоғыз көбейтілген түбір асты үш болады енді бұдан не шығады бұдан шығатыны сыртында төрт та ішінде он түбір асты үш и қосу тоғыз түбір астынан шығып кетеді үш болады мына екеуі үш болады та, бұл түбір асты үшің күйінде қалып қояды он түбір асты сонда елу екі түбір асты үш деген жауап шығайын деп тұрған сияқты е нұсқасында міне кішкене күрделірек есеп бұл жиырмасыншы есепке берілген екен так ә, бұны шығардық деп ойлаймын дұрыс шығардық деп ойлаймын ары қарай жиырма бір жиырма бірінші есепке келдік өрнектеңіз дейді өрнекті шандаңыз есеп енді өте жақсы өте сирек кездесетін есептердің біреуі бұл кері тригонометриялық функциялар ондай есептерді былай оқыған дұрыс болады так ар синус ар синус а иә қараңыздар мына есепті шығару үшін түсіну үшін мен былай айтамын оқушыларға бізде не берілген мынаның ішіне қараймыз синус альфа а ға тең деп берілген не сұрап жатыр сыртына қараймыз косинус альфаны сұрап жатыр ал синус ә синустан косинусты қалай табамыз синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа деген форма бар өзі ос содан шығады барлық нәрсе міне мынау бізде қаншаға тең бірге тең ғой осы жерден синус квадраттың орнына а квадратты қойып жіберсек сонда косинус квадрат альфа тең болады бір минус а квадратқа демек косинус альфа не болады екен түбір астында бір минус а квадрат болады деген сөз так оны іздеп көреміз 1 минус а квадрат міне тұр дәлел және дәл соны мынаны қараңыздар формулаға салып қойған екен өте мұқият болыңыздар жауаптарын таппай қалып жүрмеңіздер мінекей көрдіңіздер ма 1 минус а 1 плюс а мынау бізде формула ғой өйткені Так, қалған варианттар бізде сәйкес келмейді так келесі жиырма екі теңдеулері жауаптартең түбіріне есеп болатындар есеп өте екі жақтан логарифмдерді қысқартып жібере саламыз Сонда 4x минус 4 тен болады 8 минус 2x ке. Минус ә, 2x плюс боп келеді на ажықта 6x. На жақтан 12 шығады. Сонда x тен 2. Тен деудің төбірі 2. Енді 2-нің еселіктері 4, 2, 8. Мұна 3 сан бізде есерік болағы. 23-ші есеп. Ә, теңдеудің жауаптары ә, жауаптардың ішінен мына теңдеуді шешіңіз енді бұндай есептерді шығарудың ең оңай жолының біреуі алдында бір айтқанмын жауаптарың екеуін қосқан кезде пи шығатын жауапты іздесек болды мысалға мына екеуін қоссаң пи шығады мына екеуін қоссаң шықпайды мына екеуін қоссаң пи шығады мыналарды қосқанда пи шықпайды пи шықпайды міне мынадан мін, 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 қосқанда пи шығады болды қалған варианттардан бізде екеуін қосқанда пи деген жауап шықпайды болды жауаппен осылай тексеріп шығара салуға болады екен так а және б пунктінің арасы 84 км. а пунктінен екі жолаушы бір уақытта шығады бірінші жолаушының жылдамдығы екінші жолаушының жылдамдығынан екі км сағат артық болғандықтан Б пунктіне бір сағат ерте жетеді дейді әр жолаушының жылдамдығын табыңыз енді бұл жерде не істейміз шығарайық так біз екі қаланың арақашықтығын белгілейік так а және б деген екі ауылдың арақашықығы так 84 километр 84 километр енді қараңыздар бір жолаушы бар оның жылдамдығы X. екінші жолаушы бар оның жылдамдығы екесе көп екі x екі сағат а екесе емес екі сағатқа артық екен онда X қосу екі болады міне енді қараңыздар ертерек келеді дейді да неге өйткені жылдамдығы оның көбірек қой сондықтан ертерек келеді енді қараңыздар біз не істейміз мынау бірінші жолаушы 84 төрт километрді қанша уақытта өтеді 84-ті не істейміз ке бөлеміз так енді енді, енді. екіншісін табайық сексен төртті неге бөлеміз X қосу екіге бөлеміз енді бұл жерде бізге не деп жатыр бірінші жолаушының жылдамдығы артығырақ а бізде мынау жарайды маңызды емес мына екеуінің орнын ауыстырып қойдық ол маңызды емес бұл жерде ең түсіну керек нәрсе не мынау бізде кеш келген адам мынау ерте келген адам мынау не істеген мынау бізде ә, мынау тез жүретін адам мынаған қарағанда бір сағат ерте келген көрдіңіздер ма мұ? мынадан бірді азайтамыз сол кезде мынаның уақыты шығады өйткені мынаның уақыты аз көптен азайтқан кезде аз уақыт шығады міне осыны жақсылап түсініп алу керек осы жерде сонымен біз осы теңдеуді не істеуіміз керек болады екен шығаруымыз керек болады енді бұл жерде ә, жауапты орны қойып көруге болады негізінде X ке қандай сан берген кезде ол бізде 84 төртке бөлінеді мысалға он екіні қойып көрсек болады сияқты он ә, екіні қойып көрсек шығады ма екен бөлінетіндей шығу керек қой екі жақта бізде иә қазір мен көрейін мына жерде а он төртті қойып көрсек бола ма жоқ он төрт сияқты енді сексен төрт бізде он ә, екіге бөлінеді ғой жеті болады так ке он екіні беріп көрсем жоқ мынаны теңдеуді да кішкене үнем өнім, уақыт үнемдейін деп жатырмын ғой сексен төртті он екіге бөлемін сонда азайтамын бірді сонда менде не болу керек сексен төрт бөлінген он екіге екіні қоссам он төрт дұрыс мынау бізде қаншаға тең Мынау бізде 84-ті ә, 12-ге бөлгенде 7-а минус 1. Ажақта 84-ті 12-ге 6 шығады. Дұрыс. Ондай болса, менде қазір не шықты? Біреуінің жылдамдығы 12 екені шықты, екіншісінің жылдамдығы 14 екені шықты мені. Біріншісінің жылдамдығы мынау x, екіншісінікі x плюс 2. Яны теңдеуді шығармасынан осылай орнан қойып шығара салға екен. Так, келесі. Төмендегі сандар жұбының теңсіздігінің шешім бола алатын жауаптар дейді. Енді өте оңай жауап орнына қойып көре салуға болады 11 үлкен болады дейді міне игрек қой бізде минус он бірдің квадраты өлде үлкен сан шығады жүз бір болады мынау дұрыс емес 0 мен тоғыз дейді тоғызды қойып көрейік тоғыз үлкен болады дейді неден 0-дің квадраты мынау дұрыс мынау бізде сәйкес келеді икс пен орнына келіп қойып көре мынау ше минус үлкен болады дейді жоқ дұрыс емес минус бір бізде мына жерде үлкен сан шығады қазір оң сан шығады то дұрыс емес так минус бір үлкен дұрыс емес бес үлкен болады дейді мынау дұрыс емес неге өйткені бес үлкен болмайды неден мынау бізде үштің квадраты а, тоғыз ғой тоғыздан екіні азайтсан жеті болады ол жетіден кіші болады бұл дұрыс емес так мынау дұрыс неге өйткені минус екінің квадраты екі төрт болады төрттен екіні азайтса екі ол бізде төрт одан үлкен так енді мынау мынау дұрыс болатын сияқты мынау дұрыс неге өйткені жиырма бес болады а бес болады бес неден үлкен болады а жоқ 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 мынау бізде келмей тұр мынау бізде келмей тұр иә қойған кезде мына жақта не шығады минус екінің квадраты төрт төрттен екіні азайтсаң екі мынаны жи ді тексеріп жатырмын иә қазір тексере салайықшы бес дейді үлкен не ол минус үштің квадраты тоғыз минус екі жоқ дұрыс емес мынау мынау бізде дұрыс емес сонда екеуі ғана дұрыс болып тұр ғой иә минус тоғыз үлкен болмайды ол бізде қазір нольді қойған кезде одан кіші болып қалады ол дұрыс емес мынау да дұрыс болған жоқ өйткені мынау да дұрыс мынау да дұрыс болмайды мынау бізде ол да дұрыс емес ол кіші болып қалады мынау да дұрыс емес және мынау да дұрыс емес сонда бізде жауабы екі вариант бізде дұрыс бола алады екен міне ол бізде б және ф так келесі тең деулер жүйесінің шешімі осындай болса онда x қосу игректің бөлгіші дейді енді шығара саламыз жоғарыда бірден барлығына ортақ бөлім алты беріп жібере салайық ол жиырма алтыншы есеп иә алты беріп жіберетін болсақ онда x қосу екі игрек тең ана үш береміз үш болады астында алпыс төрт деген төрттің кубы төрт пен төртті қысқартып жібереміз x минус екі игрек тең болады мынау үшке екеуін қосып жіберейік Y-ді жойып кетеді екен, 2x тең 6, x тең 3 болады. Так, енді x-ті әкеп мына жерге орнына қойсақ, y тең 0 болады. Міне, x тең 3 болса, 3-тен шығып айтамыз, y тең 0. Енді бізге x пен y-дің қосынысы қанша болады? x пен y-дің қосынысы 3 болады екен. Енді мәнінің бөлгіші, 3-тің бөлгіштері 3 пен 1 ғана болады. Басқалары келмейді. Так, келесі. Ә 27 жеп, так функцияның мәндер облысына тиісті ең кіші бүтін сан дейді жалпы мәндер облысын тапқан кезде қараңыздар мына нәрсені есе сақтаңыздар бізде мынау көрсеткіштік функция көрсеткіштік функция ең жоқ дегенде ол нөлге жақынболады мынау нөлге жақындайды үшпен нөлді көбейтсең нөль болады сонда 4, сонда бұл функцияның мәндер облысы 4-тен плюс шке дейін болады жай жақшабірақ осыған кіретін ең кіші бүтін сан әрине ол бес болды так 28. сегіз так кеттік қызық есеп сияқты дема сегіз а б ц үшбұрышы берілген дейді үшбұрыш саласылай салайық онда а б ц үшбұрышы берілген төбелері берілген так д нүктесі а қабырғасын а төбесінен бастап санағанда бірдің үшке қатынасындай дейді міне былай бөледі дейді б б ны табыңыз дейді б табу үшін бізге д ның координатасы керек болып тұр енді д ның координатасы керек оны қалай табамыз оны енді әртүрлі әдіспен табуға болады негізі арнайы бір форма бар оны қазір Ә, есімнен шығарып тұрмын мен қазір бұны былай істей саламын қараңыздар мен вектор арқылы шығара саламын ә, менде мынау ады қарасаңыздар мынау x қой мынау бізде 3 x деп айтты өйткені қатынас беріліп тұр сонда бұдан не түсінеміз бізде мынау ады деген вектор ас векторынан төрт есе кіші екенін білдіріп тұр бұл жерде көрдіңіздер ма мынау бізде төрт x қой ал так а ның координатасы бізде екіде минус бір ғой иә так екіде минус бір с минус, ә, минус, минус минус екіде үш ал енді не істейміз а ц ны тауып алайық ә? а ц минус екіминус төрт міне мынадан мынау азайтылады иә и минус бірді азан төрт болады міне сонда мен осыны төртке бөліп жіберсем не болады минус бірде бір болады бұл бізде а д ның координатасы ал а координатасы қалай шығады ол д дан а ны азайтқан кезде шығады д ның координатасы x y болса онда x тен азайтамыз а ның координатасы екіні и игректен азайтамыз минус бірді бізде плюс бір міне осы мынаған тең болып тұр да сонда мен мынаны мынаған теңестіремін да қазір x тауып аламын иx тең бір болып тұр ә, мынаны мынаға теңестірсем y тең болып тұр ол бізде д ның бірден ноль шықты ал енді менде б ның координатасы бар иә ол минус үште бес енді б д ны тауып салуға болады так б ның координатасы так д дан бірден минус 3-ті айтсам төрт болады нөлден бесті азайтсам минус 5 болады енді б д ның ұзындығын таба салуға болады ұзындық дегеніміз түбір астында квадраттап қосамыз жиырма қосу он алты отыз Так, қателесіп кеткен сияқтымын бұл жерде. Иә, мындай жауап болмай тұр. 16 қосу 25. Ой, мен 20 деп қойдым ғой. 41. ашықты. Міне. 16-ға 25-ті қосамыз, сонда төрасында 41 деген жауап шығады. Ә, мен жерде өтіріп қосып бердім. Болды, шықты. Так. Бұл бір ғана жауап дұрыс болады. Бұл жерде 29. Так, функцияның кері функциясын табыз. Мұндағы x үлкен екден бір дейді. Керек функция деген жүгіте оңай нәрсе. Так, 29. Не істейміз? x пен y күн орын ауыстырамыз бірінші. Менді f от x деген ол бізде y. Логарифм 5 негізде. ол. Мен істейм, мұнаның қаз x пен y күн орын енді осы жерден мен қайтадан игректі табуым керекпін сол менде кері функция болады қараңыздар ә, логарифм қасиеті бойынша бестің X дәрежесі тең болады неге мына екі y минус бірге минус бірді мына жаққа өткізіп жіберемін бес x плюс бір болады не сонда тең екі игрекке яғни менің қазір функциям шықты ол 5X қосу бір бөлінген екі міне мынау менде кері функция так үм -үм ол жауап қайда тұр қазірше көрмей тұрмын мен негізі а міне тұр g да тұр так қалғандары келмейді тағы да бір жауап келе ме екен екіден бір деген жоқ басқалары ешқайсысы келмейді мынау келмейді мынау да келмейді так екі жауапқа ешқайсысы басқа келмейді бұл жерде ә, мынау дейін десек екі мен екі бес икс болып қалады келмейді дұрыс емес болды басқалары келмейді екен ә, соңғы отызыншы есеп так пирамиданың табан қабырғалары үш және жеті бірдеаграна алты болатын параллеграмм дейді бүйір жақтарын аудандары дейді окей так отызыншы есеп иә так қараңыздар енді бұл жерде бізге қазір сызба сызу керек болады Үм, так бұның бұл есепті шығару ыңғайлы болу үшін қазір мен сызбасын әдемілеп сызып көрсетейін мінекей ә, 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 сызба оны ә, бұрын мен сызып ә, қойған сызбалардың ішінен тауып алдым так табан қабырға үш және жеті дейді так мынау кіші қабырғасы үш мынау ұзын қабырғасы жеті болсын так ә, биіктігі төртке тең дейді міне ә, биіктігі ә, біздің бүйір жақтарын аудандар дейді Опа мына есеп енді көлемін сұрап жатыр ма десем бізде кішкене күрделі есеп болайын деп тұр екен ондай болса бұл есепті шығару үшін қазір мен енді так пластик жарай маған қазір пирамиданың екі ә, биіктігі керек болады Екен бізге бүйір жақтан аудан табу үшін мынандай мұна, мына биіктік керек болады қараңыздар мына жерден биіктік түсіреміні мына биіктік керек болады мен сонда менде мына бүйір жағына аудан шығады О, оны табу үшін маған мынадан маған түскен биіктік керек болады так есеп кішкене күрделі міне мына ой и ғой мынадан мынаған түскен биіктік керек міне мына биіктік керек ол бізде мынадан түскен биіктіктің жартысы мынау мынау бізде мынадан мынаған түскен биіктіктің ә, пирамиданың ә, табандағы палграмның биіктігінің жартысы ә, жақсы осын тапсақ бізде мынау шығады мынау шыққаннан кейін ары қарай ә, үлкен бүйір жағының ауданы шығады одан кейін кішкентай бүйір жағы бар бізде оның ауданын табу үшін маған мына жақтан түскен биіктік керек болады мына жақтан түскен биіктік міне былай қарай биіктік түсті деп алайық мынаған түсілген биіктік оны ол үшін бізге мына жақтан түскен биіктіктің жартысы керек болады былайша айтқанда бізге мынау ә, табандағы ә, параллеграмның екі биіктігінің жар, жартылары керек жартысы керек так оларды қалай табамыз ә, қазір мен мына сызбаны қазірше қоя тұрайын Пластик мына жаққа мен парлеграммның өзін салайын бірінші сосын сол парлеграммен бірінші жұмыс істеп алайық сосын ары қарай жұмыс істей береміз так мінекий так міне бізде мынау үшке тең мынау жетіге тең деді бір Үм... диагоналі алты деді алты деген ол бізде ұзын емес мына кіші диагональ неге өйткені мынау жетіден кіші болып тұр ғой сонда мына диагональ болуы мүмкін ол мынау алты енді бізге не керек бізге ұм, аудан ауданы керек енді мына үшбұрыштың ауданын қалай табуға болады мысалы мына полеграмм ауданы керек бізге биіктік табу үшін мен не істеймін енді қараңыздар мен қазір мына жерде ұм, герон арқылы мына үшбұрыштың ауданын тауып алып екіге көбейте саламын сол кезде менде полеграммң ауданы шығады так кеттік үшбұрыштың ауданы герон табайық так тоғыз он алты екіге бөлеміз сегіз сонда үшбұрыштың ауданы сегіз көбейту сегізден үшті азайтамыз бес алтыны азайтамыз екі жетін азайтамыз бір сегіз бен екіні көбейтсек бізде он ол төрт түбір асты бес болады демек бұл бізде мына кішкентай үшбұрыштың ауданы үлкен екеуін ә, екіге көбейтіп жіберсем екі жақты сонда менде сегіз түбір асты бес шығып тұр бұл бізде паралеграммның ауданы ал паллеграммнң ауданын тағы қалай болады а көбейтілген аш арқылы болады так ол не деген сөз сонда мен не істеймін сегіз түбір асты осы осыған теңестіремін енді а деп бірінші мен жетіні алатын болсам менде мына биіктік шығады аш бір так сонда жеті көбейту аш бір тең сегіз түбір асты бес бұдан аш бір шығады сегіз түбір асты бес бөлінген жеті бізге осының жартысы керек ол қай жер ол мына жерде аш бірдің жартысы мына жер мін. бізге мына жер керек қазір сонда ә, осының жартысын аламыз да қазір пифагорға саламыз так мына жақтан пифагорға салып көрейік сонда мына ә, биіктік шығады бізде так мынаны мен м деп белгілеп ала мынаны так сонда м тең болады төрттің ә, квадратына 16-ға қосамыз ә, мынаның жартысы бізде төрт түбір асты бес бөлінген жеті иә иә сондай болып тұр Ө, осының жартысын алып қосып көреміз қазір квадраттап так мынаның жартысы 4 түбір асты бес бөлінген жеті соның квадратын қосу керекпіз мына жерге біз так мынаның мынау бізде төрт мынау төрт түбір асты бес бөлінген жеті мына жер міе мынаның жартысы иә енді Ө, оның квадратын қоссақ мына гипотенузаның квадраты шығады қазір бізде ол бізде сонда сексен бөлінген 49 болады. Түбір аның барлығы. Да, мына жерде сонда бізде қазір 49 ben, ө, 16 мен 16 көбейтіледі. Мен бұл істеп жерем бұл жерде қазір. 16-ны жақшын сатына шығарып берем, мына ортақ бөлім бергеннен кейін, сонда менде 49 плюс 5 деген нәрсе қалады ішінде. Бөлінген, мына түбір астына шығып кетеді 7. Так. Мына бізде түбір астына шығып кетеді тоже 4. Так, түбір мына жақта 54 қалады. Оның ішінде де қазір түбір шығатын нәрсе бар. Ол 9 сонда 12 екі болып шығады да түбір асты алты бөлінген жеті бұл бізде мына бір биіктік шықты енді мен қазір мына бүйір жағының ауданын табылам. аламын міне мынау бір бүйір жағының ауданы сонда жауап бір жауап шығады қазір ол бізде үштен бір а аш 2 бір а на 3 үшбұрыштың ауданын формуласына салатын болсақ табаны жеті оған түсірілген биіктік мынау м қа шығып тұр ол 12 түбір асты алты бөлінген жеті и бір деген формада. 2 екіден бір бар онымен алты түбір асты алты бір бүйір жағының ауданы алты түбір асты алты шықты енді екінші бүйір жағының ауданын табу үшін маған екінші биіктік керек оны қазір мына жақтан так енді ә, екінші биіктігі табу үшін үшті неге аш екіге көбейтемін ол мынадан түскен биіктік міне қазір көрсете салайын мына жақты мына жаған мынадан мынаған түскен биіктік табуымыз керек соның жартысы керек бізге тең болады болды, бұл бізде сегіз түбір асты беске теңестіреміз Аш екі шығады сонда сегіз сегіз бөл... түбір асты бес бөлінген үш болады и бізге осының жартысы керек болды ол қай жер ол мына жер мына жер бізде төрт түбір асты бес бөлінген үш болады мына жер иә так қазір көрек. иә төрт түбір асты бес бөлінген үш болады сонымен пифагор арқылына N де деп енді энді табайық эн тең болады мынаның квадратына қосамыз мынаның квадратын Так, 16-ға қосамыз, оның квадраты бізде 80 бөлінген 9. Так, бұл жерден де жаңағыдай нәрсе болады. Ортақ бөлім 9-ды береміз де, мен 16-ны жақсы сыртына шығарып жіберем. Сонда 16 и 9 қосу 5 қалады мына жақта. Бөлінген 3 түбірасына шығып кетеді. Э, ал 4 мына жақта 14 түбірасында қалып қояды екен. И мына жерден 3 шығады. Так, Ә, бұл бізде екінші мынау n шықты енді екінші бүйір жағы бізде мына мен мынау бірдей ар жағы мен бер жағы бірдей ғой сонда екінші аудан табатын болсақ ол төрт түбір астында он төрт бөлінген үш көбейтілген табан қайсысына түсіп жатыр үшке түсіп жатыр и көбейтілген не бар екіден бір сонда екі түбір астында он төрт деген екінші жауап шықты ол нұсқасы есеп өте күрделі болды осы есептердің ішіндегі ең күрделісі осы есеп болып тұр мінекей бірнеше есептеулер жүргізуге тура келді мұндай есептер өте сирек кездеседі әрине қалғандарының барлығын дұрыс шығарған сияқтымыз иә мінекей мына жиырма бесті қайтадан тексерген дұрыс сияқты өйткені асығып осындай оң есептерде біз бір жауапты қалдырып кетуіміз мүмкін так мынау ә, болмайды неге өйткені ик так мына жақта өте, өте үлкен сан шығып кетеді мынау болмайды точно минус бірді қойсақ ана жақтан 16 он алты минус екі он төрт шығып кетеді дұрыс емес 5, бес тоғыз минус та да, мынау дұрыс емес мынау дұрыс міне мынау дұрыс болып тұр пока аха и ары қарай бесті қойсақ қайтадан дұрыс емес и минус тоғызды қойған кезде ол да дұрыс емес дұрыс бұл жерде екі ақ жауап дұрыс болды және жиырма алтыда қателескен жоқпыз ба бұл жерде қателескен жоқ сияқтымыз так дұрыс сияқты енді мен ә, білмеймін қазірше қателескен болсам да оны өзім көріп тұрған жоқпын барлығы дұрыс сияқты бүкіл ә, жауапты бітірдік енді қазір мен ә, тексеремін жауабын қанша балл шыққанын көретін боламыз ә, бізде қазір мен тексердік екі балл жіберіп қойыппыз өкінішке орай ол еще математикалық сауаттылықтан обычный математика сауаттылықтан барлығы дұрыс болар еді енді бізде математика ең басты қиын математикамыз қиын еді оның барлығы дұрыс болып шықты қырық балл енді сауаттылықтан бізде екі, екі сұрақ қалып қойыпты оны қазір үм, тексеріп қандай сұрақтар екенін қазір біліп алатын боламыз так ә, біз мына жетінші есептен қате жіберіп қойған екенмін ә, бұл жерде қандай нәрсені ұмытып кеттім мен мен 0 мен жетіде болуы мүмкін екенін ұмытып кетіппін бұл жерде ноль мен жетіі қосқанда да не болады жеті болады және ол қайталанбайды ғой енді бұл жерде тағы да бір қызық нәрсені қараңыздар төрт тоғыз нөл және жеті шығып тұр енді ә, осы төртеу арқылы қанша сан төрт таңбалы сан құрастыруға болады деген кезде бізде сан нөлден басталмайды негізі ә, бұл жерде бізде 18 ғана сан құрастыруға болады нөлден басталмайды нөлден басталмағандықтан бізде алты санды алып тастаймыз сонда он сегіз сан шығу керек ал егер енді қараңыздар жиырма төрт қосу жиырма төрт оған он сегізді қосатын болсақ бізден алпыс алты деген жауап шығу керек бірақ ондай жауап жоқ неге бірақ бізде бұл жерде телефонда нөлден бастап құпия сөзді қоюға болады нөлден бастай беруге болады сондықтан бұл жерде біз ол нәрсені ескермейміз да төрт таңбалы сан жоқ екен бұл жерден де төрт факториал тең 24 деп, тағы 24 санды құрастыра аламыз. Екені біз телефонда, мысалы, 0, 4, 9, 7 деп құпия сөзді қоя аламыз. Бұндай 4 таңбал сан жоқ, бірақ бұл жерде телефонда құпия сөз туралы кетіп жатыр әңіме, сондықтан біз оны осылай қабылдай береміз бәрбірде. Сонда 24, 24, мұна жерде де 24 бұған кезде, біздің жауамыз 72 болу керек ет бұл жерде. Меніп, бір қатемыз біздің осы 7-ші есепте болды келесі ә, қатеміз жиырмасыншы есепте жіберіп қойған екенбіз иә өте мұқият болу керек еді негізі так да, мына жер төрт мына жер бес қой сонда бізде айттық мыналар тоғыз болады деп ауызша шығара салған едім мен содан қате кетті тоғыз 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 мына жер бес мына жер бес енді қараңыздар мен жаңа менің қателігім мынада болды мен мына жерді бес деп ала салдым ол дұрыс бірақ бізде мына жерде тағы да төрт қалып кеткен екен сонда тоғыз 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 бізде жиырма жеті ғой мына үшеуі мына жерде бес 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 он бесті қостым да мен мына жердегі төртті ұмытып кетіппін сонда менде қырық екі емес қырық деген жауап шығу керек еді е нұсқасы міне осы екі есептен қате жіберіп қойдым басқа барлық есептер дұрыс болды егер сабақ ұнаған болса лайк басып өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып каналға жазылмаған болсаңыз каналға жазылуды ұмытпаңыз